Баршаңызға қайырлы күн достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте ерекше қауыннан жасалған тосаптың, яғни вареньяның рецептісімен бөлісетін боламын. Дәл осы рецептпен сіздер де жасап көріңіздер. Ендеше бісміллә деп бастайық. Бізге ең алдымен осындай толықтай піскен қауын қажет болады. Қауынымызды осылай пышағымыздың көмегімен бөліктерге бөліп дайындап алатын боламыз. Тіліктерге бөліп алғаннан кейін ортасындағы дәнінен де ажыратып аламыз. Одан кейін қауындарымызды қабығынан тазартып алатын боламыз. Дәл осы ретпен барлық бөліктерге бөлінген қауындарымызды осылай көріп отырғандарыңыздай қабықтарынан ажыратып аламыз. Одан кейін табамызға немесе қазанымызға осылай пышағымыздың көмегімен ірілеу етіп барлығын турап алатын боламыз. Дәл осы қауынымыздың үстіне бірге бір, яғни 1 килограмм қауынның үстіне 1 килограмм қантымызды салып, лопаткамыздың көмегімен қантымыз араласқанша біркелкі етіп араластырып аламыз да отқа қойып 1 сағат көлемінде қайнатып алатын боламыз. Оға дейін банкілерімізді стерилдеп, жуып тазалап дайындап аламыз. Міне, біздің алдын ала стерилденген банкілеріміз дайын. Енді осы банкілерімізді тосапқа толтыратын боламыз. Тосабымызды алдын ала дайындалған банкімізге ыстық күйінде құйып шығатын боламыз. Достар, егер рецепт ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, жақсы пікірлеріңізді қалдырып кетсеңіздер болады. Ендігі кезекте міне бірдей етіп тосаптарымызды құйып алдық. Ендігі кезекте осылай арнайы қақпақпен ауыздарын жауып бекітіп аламыз. Міне, түсі өте керемет болып шықты. Қоюлығы да дәл бал тәріздес. Дәл осы рецепт түрімен сіздер де жасап көріңіздер. Рецептін описание бөлімінен таба аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Гүлнұр, ал бізге ас болсын.